Ел бағына туған дара перзенттердің ерен еңбектері ұмытылмайды. Ұлттық архивте олы есімдерді насихаттау мақсатында замана заңғарлар атты жиын өтті. Аталмыш шара елбасының ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласы аясында өткізілді. Дөңгелек үстел басында жиналған ғалымдар мен профессорлар қоғам мүддесіне қызмет еткен зиялылардың өмір жолы мен шығармашылығына тоқталды. Архив 2025 бағдарламасын қолдау мақсатында биылдан бастап алыс жақын шетелдерден қазақтың ұлы тұлғалары жайлы тың мәліметтер жиналып, көпшілік қауымға ұсынылатын болады. Бұл тұлға мәселесі бір өте күрделі мәселе. Біз көп адамдарды тұлға дейміз, тұлғаға лайық дейміз. Ал енді олай дейтін болсақ, осы уақытта мінекей айтып отырған ойымызды бір ғылыми тұрғыдан негіздеп, көпшілікке жеткізетінде уақыт келіп отыр. Жалпы мына архивте өздеріңіз білетіндей көптеген тұлғалардың есімдері бар. Бұны айта кетсек, мына 2005-2007 жылдары мәдени мұра бағдарламасы аясында біздің архивтерге көптеген елдерден, алыс жақын елдерден архивтерінен көптеген құжаттар келген Қазақстанның тарихына байланысты. Соның ішінде тұлғалардың біздің қазақ еліне, қазақ жеріне еңбек сіңген тұлғалардың есімдері бар. Біз соларды ұлықтауымыз керек.